осы шымкентскілер неге өттеп пысық болд Әй бәрі қара бұл қап қара шымкент көшедегі шара бара бариге жетеді бізді шеттетеді как будто шетелдей олар не ішіп не жеп жүр күнде думан той болған шымкент жақсы ізгі ой болған шымкент неше түрлі рекордтарды жарып жүрген шымкенттен келгендер ам алейкум, қазақ елі қалайсыздар батырлар осы шымкентскийлар неге деп пысық болады ойланып көрдіңіз ба бүкіл қазақстанның түкпір түкпірінде жүр неге деген сұрақ бізде бүкіл рекорд жарған шымкенттен келгендер осы жерде бір нәрселерді анықтасақ неге оңтүстіктің адамдары пысық болады деген қараңыз тоқсан екі жапқан бар бір айда бізде 92 екі договор жауып тастаған неше түрлі рекордтарды жарып жүрген шымкенттен келгендер бұл басқа жақтан келгендер істей алмайды деген сөз емес бірақ бүкіл рекорд жарып жүргендер шымкенттен бір нәрсе ішіп бір нәрсе жеп келетін сияқты солардан бір рецебін сұрап көру керек еді өзіңіз ойланбадыңыз ба не ішіп жеп жүр деп? білсеңіз төменге жаза кетіңізші де комментарийға жаза кетіңіз олар не ішіп не жеп жүр негізінде ештеңке ішіп ештенге жеп жүрген жоқ артық жай ғана бір конкуренциядан жалпы тек қана шымкент емес негізі оңтүстік десе де болады неғұрлым күн ыстық соғұрлым со жақтағы адамдар өзі пысық болады әлем бойынша бұл тек қана ел емес әлем бойынша байқадыңыз ба соған анализ жасап шынымен де қай жақта күн ыстық болады сол жақта неғұрлым пысық адамдар көп болады енді мен өзім жақталайын. мен өзім шығыстанмын бізде морозильникте туып холодильникте өскен адамдар жүретін сияқты бір қатып қалған бір қағидамен мысалы өскемен жақтікілер білет енді север оңтүстіктен бөлек орталық север шығысқа қартай акцент қояйын қараңыз расымен де ғой біз жақта магазинге келіп тұрып бір нәрсені ұстай берсең Е, ә, ежолама дейді да немесе алмайтын болсаң ұстама дейді бетіңе қарап амандаспайды да магазинге кірсең бетіңе бір қарайды да теріс қарай салады бізде саудаға деген бір икем өтте кішкентай немесе жоқ саудаға деген адамдарда икем жоқ ал оңтүстікте аяғыңа кигізіп жіберуге дайын аяқ киімді жай ғана ұстап көру былай тұрсын аяғыңа кигізіп жіберіп ұялғаннан алып кететін адамдар болады барахолкадегі мысалы де білесіздер оңтүстікте өскен тәжіктер десе де болады олар аяғына кигізіп реттеп жүргізіп көріп сізге ыңғайлап тұрып әкеліп бергенде адамдар ұялғаннан алып қоятындар өте осындай конкуренцияны олар бірінен бірі көріп өскеннен кейін бір біріне осындай әрекет жасап үйренеді да ал бізде жоқ пустой естауға барып тұрсаң бетіңе қарайды да бүгін уақыт жоқ ертең кел кіре салып көрейін деген нәрсе жоқ неге екенін білмеймін адамдар бөл асықпайды ал оңтүстікке барсаң бір жанталас системасы мысалы алматының өзінде солай ғой алматының өзінде адамдар неге пысық болып кетеді басқа жақтан келгендер өйткені жанып тұр адамдар жанталас үстінде жүр қасыңдағы адамдар жанталаста жүргенде жай жүру мүмкін емес бүйтіп аналарға қарап автоматом режим соны ұстап аласың өмір қандай сондай адамдардың режиміне түсесің сол үшін де шымкент бұл сауданың ортасы бұл жақта өзбекстан және тәжікстан деген сақылды, не неғұрлым күнүстік жақтан кіргендер конкуренция жасайды ол конкуренцияда кішкене болсын тірлік жасау үшін де соны қосады оңтүстікте содан кейін саудаға өте икемді болып кеткен бір нәрсе алғың келсе саудаласасың сексен бес ол қатта төмендетіп жіберен жоқсың ба е көке менде базар көріп жүрген адам білемін сексен беске беріңіз деймін бізде саудаласу деген жоқ болғаннан кейін саудаға деген икем де жоқ сол үшін неғұрлым саудаласу соғұрлым икем пайда болады адамда қараңыз египетке барып көріңізші мысалы египет анда саудаласпасаң болды ұтылдың жоқ дегенде төрт есеге ұтылып кеттің бір зат шығып тұрғанда төрт есеге сындырып барып саудаласып алмасаң айтқан баға алып кетсең ұтылдың турцияда сондай төрт есеге сындырып сындырып барып саудаласпасаң ұтылдың тура сондай көптеген әлемнің негізгі ыстық жерлеріне қарасаң саудаласу керек ол жерде саудаласпасаң саған тығып кетті деген сөз оңтүстікте осындай нәрсе болғаннан кейін көбісі саудаласу арқылы сауданың тілін түсініп алады содан кейін де чымкентскийлар өте пысық бұл жерде мен дұрыс жағын айтып жатырмын ол жақсы саудаға икемі болған сайын мүмкіндікті ашады адам саудада жүрсе өмір бойы саудадан кетпейді бизнесте жүрген адам бизнестен ешқашан кетпейді сол үшін де шымкент бүкіл қазақстанға келіп саудаға кіретіндер де солай бүкіл қазақстанның базарларына кіріп жүрген себептер де содан қазір оны қайталап жүрген қырғызстандар өзбекстандар қазақстанның елдеріне кіріп саудаларын жаулауда өйткені біз жай жүрген кезде өзге ұлт немесе басқа қаладан келіп бізде емін еркін бизнес жасап кететін себептер де содан бізге келіп жатқан адамдардың көбісін қарасаңыздар күн ыстық жақтардан келеді именно күн қай жақта ыстық сол жақтың адамдары көп басым жүр шығыста болсын солтүстікте болсын орталықта болсын немесе батыста болсын сол үшін де қараңыз күн неғұрлым ыстық соғұрлым адамдар живой десе де болады бұл өзі менталитет солай болады бірақ бұл қатып қалған қағида емес немесе икемделу деген нәрсе бар сіз соған сәйкес келсеңіз сондай пысық бола бастайсыз сол үшін әр жерде конкуренция көбейген сайын адамдар жанталас үстінде пысық бола бастайды жай конкуренция жоқ жерде ешкім жанталасқысы келмейді бұл жерде стабильно мысалы европаны қарасаңыздар күн суығы жақтар. ол жақта стабильность барлығы асықпайды спокойно вежливо ал неғұрлым де жаңағы египет африка деген жақтарға түсеңіз адамдарда жанталас выживание қандай да бір тірлікке ұмтылып жүргендер екеуінің де минусы және плюсі де бар ортасындағы тепе теңдікті сақтай алсақ енді солтүстік пен оңтүстіктен алатын нәрседен қосып ортада бір үлкен шешім шығарсақ яғни сіз солтүстіктен болсаңыз оңтүстіктің негізгі өзіңізге мінезін кіргізіп қандай саудаларға кіре аласыз мен мысалы естіген жоқпын петропавлда бізде өтті деген адамдар жылына бір екеу ақ шығар қостанайдан өтті дегендер бір жылына үшеу шы ақ шығар ал ыстық жақтар ол айына жоқ дегенде 20-30-дан. От айырмашылық сол үшін біз тендерде суық жақтарға көп кіретін себебіміз де содан қараңыз неғұрлым суық соғұрлым конкуренция жоқ орталық қарағанды облысы ақмола астана облысы мен, петропавл мен, қостанай мен, павлодар облысы мен, шығыс қазақстан облысы мен алсақ не неғұрлым конкуренция жоғалады оңтүстіктің өзінің духы мұқты адамдар немесе таласып жүрген адамдар жетеді сол үшін бастапқыда тендерде не суық соғ, соғалаға акцент қойсаңыз табысыңыз еселенуге мүмкіндік бар түсіндіріп алдың ғой иә сол үшін қараңыз сіз Сол солтүстікте немесе шығыста отырсаңыз мүмкіндігіңіз көп менің бүкіл досым шығыстан бала күннен бірге өскен насыбайға құм сеуіп ойнаған достарымның ешқайсысы кәсіпте емес немесе тендерде емес оларға 2000 метр жердің астына түсіп кетіп жұмыс жасаған тиімді де менің қасыма келіп жұмыс жасау тиімсіз деп түсінеді немесе 2000 метр жердің астына түсіп кетіп шахтыда риск емес менің қасыма келіп жұмыс жасау риск деп ойлайды үш айлап, қасымда жүр тегін жат өзім адан яға дейін үйретемін өзінде келгісі келмейтіндер бар бір жағынан мойындамау мүмкін екінші жағынан қабілетке келмейді сол үшін қасымыздағы адамдарға қаратай біз өзіміздің қабілетімізді ашамыз біздің де орталығымыз қаншама адамның қабілетін оңтүстік пен солтүсікті шығыс пен бір біріне байланыстырып мүмкіндіктерді аштыруда түсіндіріп алдым ғой иә сол үшін қай қаладан болсаңызда негізі айырмашылығы жоқ бірақ біз біреуден көп нәрсені көшіреміз қасымыздағы адамдардан бір нәрсені көшіре аламыз біздің негізгі мың батырдың құндылығы бір пайызыңды бер де тоқсан ал яғни қасыңдағы адамнан көшір әркім қасындағы адамнан бір нәрсе көшірсе өзінің версиясын алып шығады сол үшін сізде пысық болып кетуге мүмкіндігіңіз бар менің түрім негізі пысық адамға ұқсамайды бірақ көбісі ойлайды мені пысық деп бірақ түр бермейсің пысық адамның түрі өзі бір жанталасып тұрады бүйтіп негізі спокойный болып та пысық болуға болады түсіндірі алдың ғой сол үшін өте маңызды пысық болу деген ол жанталасып мұрынға су жетпей тірлік ету емес жүйелі түрде тірлік жасай алу түсінген нәрсені уақытымен орындап тастау болды мүмкіндік көрді ма жібермеу шымкентте мысалы ақша бар деп айта салсаң болды олар қалай шығару дегенді ойламайды кіруді ғана ойлайды ал біз жаққа қартай ақша бар деп көрсетсең ол мың толғанып мың ойланады қалай не істеп жүр екен біреулер жасап жүрсе ә жасап жүр екен ғой деп жүре береді ал мына жақта ондай жоқ жасап жүр ма яғни менде жасаймын деген болды ол қалай кірем деген нәрсені қоймайды қалайда кірем деген системамен кіреді болды сол үшін бізде көп басым рекордтар жарып жатқан себептер де айтасың болды осылай істеуге болады мынаншама рекорд десең соны жаруға тырысатын адамдар көбейеді сол үшін біз қазақстанның қазір әр қаласын бір бірімен байланыстырып ортақ шешімдерді шешудеміз негізі түсінікті болды ғой иә жалпы тендерде тек қана шымкент айналысады деген сөз емес немесе оңтүстік қана айналысады деген сөз емес немесе қалада отырып қана жұмыс деген сөз емес бұл жерде өзімізден бер алатынды дұрыс түсінсек болды мен немен пайдалымын немесе мен қандай салыларды анықтай аламын және оны кіммен бөліс аламын осы бөлісу жақтарын алмасу жақтарын көп жасасаңыз сізде өте керемет маман болып шыға аласыз қорықпаңыз ноутбук білмеу проблема емес бір нәрсені түсінбеу проблема емес қат проблема емес қандай да бір құжатты оқи алмау проблемамыз? емес спесті талқылай алмау бұл проблемамыз тек ашық боп информацияны жеткізіп өзімізге қайтадан сіңір алсақ болды проблема шешілді сол үшін қайда тұрсыз маңызды емес тек қызмет ете алыңыз шымкенттер сияқылды еңбек ете алыңыз олардікі еңбек басқа фокус мокусы жоқ шынымен де еңбегімен бүкіл қазақстанда үлкен үлкен жетістерге жетуде мен айтпаймын севермен мен шығыста кәсіпкерлер жоқ деп бар жетеді және бұны басқа шағып шығаруға мүмкіндік бар қаншама досым бар шыныменде қалталарында көк жоқ болып жүреді е кәсіпке келсіңдерші нольден бірдеңке бастасаңдаршы деп жалынасын. адамдар ақшаға сатып алып жатқанға олар тегін нәрсеге келгісі жамандаған емес бірақ мүмкіндік болып тұрса болды ұстау керек ондай мүмкіндіктерді жай ғана хватка ғана керек хваткаңыз болмаса кез келген аузыңызға әкеп тұрған мүмкіндікті көре алмайсыз сол үшін кез келген мүмкіндік ол сізге де келіп тұр оны ұстап алу қазір шешім шығарып тұрсаңыз төменде номер тұр хабарласыңыз тендерді адан яға дейін түсіндіріп береді қалай жасау керек уақытылы шешім шығарған адам уақытылы жетістікке жетеді ойланып жүре берген адам 10 жылдарын үреймен өткізеді сол үшін ешқандай қорқыныш жоқ барлық жердің адамдары бірдейміз менталитетке бөлмейік ешқандай да бір жағдайға бөлмейік тек қана жасай алам деген принцип өзімнің негізгі қағидамды ұстансаңыз сізге де бұл принцип болып қаалсын көптеген адамдар бір жерден ақша тауып жатса нәтиже шығарып жатса табысты болып жатса мен сол жерден таба алмасам менде бір нәрсе дұрыс емес осылай қазір көп жауабаға жобаға деміз. елімізде мүмкіндіктер жетеді өзге ұлттың бәрліғы емін еркін кіріп жатқан жерге бізде де кіре аламыз тек қана жан таласы керек басқа режимі жоқ таласып кіру керек Чешім шығарасап кіру керек болды берілу керек те жұмыс жасау керек болды сізге нәтиже тендер миллионға апарар жол біздің стратегиямыз 50 миллионға шығу соған сеніңіз егер сенімді болсаңыз төменге өз ойыңызды жаза кетіңіз каналға жазылып колокольчикті басып алыңыз және жан жағыңызға таратыңыз әсіресе оңтүстіктен келгендер басқа қалаға жіберсін шығыста орталықта солтүстікте тұрсақ достарыңызға жіберіңіздер тірілсін еңбек етсін шынымен де қатып қап жүргеннен пайда жоқ жібіп мүмкіндікті көретін уақыт келді еліміздегі мүмкіндікті қазақстан бойынша бірге талқылап бірге жемісін жек. баршаңызға сәттілік табысты күндеріңіз көп болсын